достар, бүгін біз сіздермен бірге 2019 жылы Неапольда өткен 30-шы жазғы универсиада ойындарының алғашқы алтынын қанжығамызға байлаған біздің мақтанышымыз Дулати университетінің студенті, Қазақстанның 100 жаңа есіміне енген біздің жас чемпион Ғалымжан Қырықбаймен кездесіп, жаттығу барысымен танысатын боламыз. Бұл әдеттегідей Дулати тарландары, бізбен бірге болыңыздар. Дзюдо Жапонның ұлттық күрес ойыны. Қазақстанда 1960 жылдары дами бастаған бұл спорт Жапонияда джиу-джитсу күресі негізінде пайда болған. Дзюдо сөзі жұмсақ жол деп аударылса, джиу-джитсу сөзі қарусыз күрес деген мағынаны білдіреді. Ал бүгін біз ат басын бұрып отырған мұна күрес залынан Дулати студенттері мен түлектері тек чемпион болып шығуда. Соның бірі де бірегейі Ғалымжан Қырықбай дәл осы күрес залында шынығып, Бақтияр Ақбергенов, Ғалымжан Жылгелдиев сынды бапкерлердің кеңесімен күш алып келеді. Ендеше Ғалымжанмен бірге тілдесейік. Ғалымжан, қайырлы күн, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте тамаша. Дайындығыңыз қалай өтуде? Дайындығым жақсы. Дзюдомен 14 жасыңыздан бері айналысып келеді екенсіз. Бұл спорт түріне деген қызығушылығыңыз қалай оянды? Өзім бала кезден күреске құмар болып өстім, содан Түлкібаста ең бірінші Фрамс Бекежан деген ағайым бар, соның қолыма жаттықтым бір жылдай. Одан кейін осы Тараз қаласына келіп, үлкен спортқа қадам бастым. Ең алғашқы жетістігіңіз есіңізде ме? Ең алғашқы жетістігім осы Тараз қаласында халықаралық жарыс болған, содан бірінші орын алғам. Ғалымжан, өткен жылы Қазақстан чемпионатынан қола жүлдегер атанымсыз, құттықтаймыз. Дәл осы тартысты дода туралы не айтасыз? Осы жыл өткен ел біріншілігінде 3-ші орын алдым. Финалға шығу жолдамасында Ерасыл Қажыбаевқа өз есемін жібердім. Енді алдағы жарыстарда қалса жеңіске жетем. Ол қай облыстың палуаны еді? Қазақстан. Ғалымжан, келесі сұрақты біздің көрермендердің арасындағы болашақ дзюдошылардың атынан қойғым келіп отыр. Дәл осы спорт түрінің ең маңызды шарты қандай? Ең маңызды шарты тәртіп. Бапкерлердің айтқан екетпей орындау, ерінбей еңбек ету. Сіз үшін осы спорт түрінде қиынға түскен қандай амал? Спорттың өзі оңай емес. Қанша жеңіс болса да мойымай еңбек етіп алдыға мақсат қойған адам өз жеңісіне жетеді деп ойлаймын. Ғалымжан, келесі сұрақты чемпион Ғалымжанға емес, студент Ғалымжанға қойғым келіп отыр. Жалпы биыл 4-ші курс студентісіз. Студенттік шағыңызды қалай еске аласыз? Студенттік шағымда осы университетке түскеннің өзіне спорт себепкер. Осы 1-ші курстан бастап университетіміздің атынан талай жарыстарға бардым. Одан бүкіл әлемдік университеттен жеңімпаз атандым. Сол себептен осы университетімізде 100% жеңілдікпен оқып жатырмын. Біздің университетімізде осы жастарға, жақсы спортсмендерге өз қолдауын көрсетеді. Болашақта осы спортта осы алда жарыстарда еңбек етіп, үлкен жеңістерге жетем деген өзім мақсатым бар. Дұрыс айтасыз Ғалымжан мырза. Енді 2020 жылды қалай қорытындыладыңыз? Жаңа 2021 жылға қойған мақсаттарыңызбен бөліссеңіз. 2020 жылы ел біріншілігінде қола жүлдегер атандым. Енді 21 жылға осы 14-іне Шымкент қаласында ұлттық құрамамен оқу жаттығу жиыны болады. Енді сол қателіктердің орнын толтырып, 21 жылы жеңіске жетемін деген өзімнің мақсаттарым бар. Ендеше маған және біздің көрермендерге дәл осы дзюдоның тактикасы мен техникасын көрсетсеңіз. Мына әдісіміз сырттан шабу деп аталады. Енді өзіңізге ұнайтын ең сүйікті әдісіңіз қандай? Ол әдісім жамбас деп аталады. Белден ұстап. Мінекей достар, әр спорттың өз қиындығы бар екен. Ендеше Ғалымжан, сізге үлкен жеңістер тілейміз, және де алға қойған мақсаттарыңызға жетіп, еліміздің байрағын желбірете беріңіз. Достар, сіздермен бірге болған Дулати тарландары және мен Сара Шоқанқызы. Келесі спорт саңлақтарының таныстырылымда жүздескенше.